Ал Бурабайда қансонар атты бүркітшілер сайысы өтті. Шараға еліміздің құс белгілерінен бөлек көрші Ресей, Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан және Монголия елдерінен саятшылық өнерінің майталмандары жиналды. Бас аяғы 50-ден астам құс, қолға қону, еркін ұшу және шырғаға салу сайыстар бойынша сынға түсті. Сайыстың жүлде қоры да қомақты. Республикалық ұлттық спорт түрлері қауымдастығы аталған жарысқа 2 миллион теңге қаржы бөлген. Ал жергілікті әкімдік бас жүлде иегеріне жеңіл автокөлік мінгізді. Қансонар бүркітшілер турнирі көкше жерінде соңғы 12 жыл қатарынан тұрақты түрде өткізіліп келеді. Мен енді біраз жерден осы бүркітпен жүлде алдым. Бұл бірінші жарысым емес, талай жарыстарға барып жүрміз. Жақсы дәрежеде өтіп жатыр бұл жарыс. Халықаралық дәрежеде өту деген ол жақсы уровень деп айтуға болады. Монғолиядан келдім енді. Ол жақта да жақсы өркендеген, жақсы дамытқан әдемі сайыстар жүргізеді. Қазақстан осында да жақсы екен әдемі сайыстар жүргізіп міне. Үлкен ұйымдастырған өте жақсы екен, әлде де күшті дамытып, шетелдерден көптеп қатыстырып, сөйтуін тілейміз.